Кеше түн ішінде Шымкенттен Ордабасыға апаратын жолдың үстінде жол-көлік оқиғасы болды. Мұнда Mercedes жеңіл көлігі, Toyota Camry және Mercedes Gelandewagen көліктері соғысып қалған. Жүргізушілердің айтуынша, бұл көліктер жас жұбайлар кортежінің құрамында Шымкенттен Ордабасы ауданына қарай бет алған. Тас жолдың бойында ең алда Mercedes, одан кейін Gelandewagen келе жатады. Жүргізушілердің айтуынша, осы кезде екі ортаға Toyota Camry көлігі кіріпті. Соның салдарынан соғысып қалған. Водителімін аяқтан 70-мен келе жатқам. Алдында Камри 50-220 бұрдырды. 55-ка. Камри 221, 221 бұрдырды. Мен жайлап кеп тоқтап отырем, көт маңғыр мен паласама шықты. Машинан артын мен паласама шықып кетті. Мен тоқтап отырған кезде. Айланып келді да, сосын мен оны соқтым. Жаңа 55-ке кіреді. 55-кан көт арқасы былай қарай бұрылып кетеді да, менің арқамнан ұрғаннан кейін. Он гелінің жолына түсіп кетеді. Гелін одан кейін соған тиіп кетеді. Сондай болды. Жаңағы ода отқан бала жас бала. Кетіп қалды. Кім отырған? Қашып кетті. Кішкене бала отырды, ол кетіп қалды қашып. Үшінші водитель ауысып отыр. Үшінші водитель ауысып отыр. Жаңа біреу келді да, ол да шығаған болды ма білмеймін. Одан кейін әкесі келді біресе мен деп. Бәріне жауап беріп жатыр дейді ғой. Бәріне өзім жауап беремін. Мен жас жұбайларды тасымалдау үшін жалданған жүргізушілер Toyota Camry көлігінің рөлінде кәмелет жасына толмаған жас жеткіншек отыр дейді. Кішкентай бала 10-шыға соғы ма 9-шыға соғы ма машинаны түсті да BMW автокөлігіне мініп мына Тимоласкийге барып қашты. Міне за рулем осы жігіт болған Камри 55-кіде. Сөйтті да бұл водитель BMW автокөлігіне мінді да бала дейсі 4 күн жағарып қашып кетті. BMW-ға мініп алып қашып кетті мына жаққа. Арттарынан кеммен ол артынан бармадыңдар ма сендер? Артынан барғанда бұлар көп болды да біз өзіміз азақ болдық. Оқиға орнына полиция қызметкерлері де келді. Жалданған жүргізушілердің айтуынша, оқиға орнына Toyota Camry көлігінің иесі келіпті. Бұл азамат жүргізуші менмін деп отырған көрінеді. Жаңа ана кісі сөйлесін да жаңа. Ана кісі. Сіз жоқ та едіңіз ғой, балаңыз отырған ғой. Мен жетіп жатып, қалай болғанын айтсыншы, қалай болғанын айтсыншы, айтыңызшы. Айтыңызшы. Қалай болды? Е, Мерседестің өзі 50-60-та келді ме? Жоқ, біз тоқтап үлгерді ме? Қандай машинамен келді? Мен тоқтап үлгердім ғой. Жаныңызда қандай машина болды? Жаныңызда қандай машина болды? Жаныңызда. Ха, мына айтып жатқан екен, бұл кісі сөйлеп отыр. Қанша гелін бар еді деп сұрасаң? Қанша гелін бар еді? Вообще қанша гелін жүрген? 7 гелін 1 Мерседес. Е, қой ей. Мына мына сөйлеп отыр. Тұрып жатсың. Е, BMW бар еді ғой, BMW-ға кетіп қалды ол кезде. BMW-ға жоқ, наниматетке машинаны айтып жатырмын мен. Жоқ, сен жоғалдың ғой сен, бауыр. Жақамыз. Жеті келін деп тұр. Мынаның өзі өтірік. Жаным, полный қарап тұрсай, ят бол деді. Қазір полиция қызметкерлері жол көлік апатының қалай болғанын және қай жүргізушінің кінәлі екенін анықтау үстінде. Абырой болғанда, бұл жол апатынан адамдар зардап шеккен жоқ. Кто такой? Дай документы. Проживаешь здесь? Проживаю. Дай адресную справку, давай. Что ты говорить не надо? Куда ты? Не, где ваши? Давай, назови. Давай. Я сказал, что адрес и справку давай. Домовую книгу давай. Бұл Шымкенттің тұрғыны мен кафе иесінің арасындағы келіспеушілік. Шымкенттегі Қазыбек би көшесіндегі үйлердің бірінің тұрғыны полицияға және Әл-Фараби аудандық әкімдігінің қызметкерлеріне шағымданады. Тұрғындардың айтуынша, үйдің дәл қасындағы клубтан шыққан дауыс түнде ұйықтауға маза бермейді дейді. Я сейчас в положении жду ребенка. У меня в марте будет ребенок. И в этом мне вообще никуда здесь не устраивает. Почему вот, допустим, в центре где-то, да, в кафе, в Камшате, к примеру, да, мы сидим отдыхаем, в 11 переключается музыка, потому что, извините, у нас тут условия. То есть у нас запрещают, нас ругаются соседи, все что-то здесь же. Все, здесь все спят, здесь никаких, не знаю. Ну, спасибо, вы понимаете меня, да? Я понял. Ага. Примерно во сколько это? С 11 автопати. До 5 утра мы все приезжают, я, здесь начинается тусняк. Көрсетілген мекен-жайға Әл-Фараби ауданы әкімдігінің қызметкерлері келді. Мамандар қазір бұл мәселені анықтаймыз деп отыр. Бүгінгі таңда келіп отқан біздің мына Әл-Фараби ауданы әкімі аппаратына мына Шымкент қаласының тұрғыны Мирошина деген арыз жазып, бүгінгі таңда мынау қасында тұрған кафе, мына ресторан түнгі тыныштықты бұзып және бұның заңдылығы, заңсыз салынғандығы туралы арызданған болатын. Қазіргі таңда біз анықтағанбыз, комиссия құрып, қалалық әкімшілігінен және СЕС-тен кіріс басқармасынан Әл-Фараби ауданы. Бүгінгі таңда біз мынау көріп тұрып, то, что тыныштық мынау
Улин ишканда хул турган жок, жане тынчтык бузулуп турган жоктун көрүп отурук. Бирок бүгүнкү таңга биз ар карай жумушун жалгастырабыз. Заңдылыгын аныктап, мына курулуш заңды же заңсыз салынган ар карай жумуш жасап, заң аясында биз арызданууга жообун беребиз. Утрар первому на месте. Тыңдаңыздар, ортолук кушу жерде тоскоол коюлсун.